ата жол осындай кеп азғындады, соған кеп түсті, мына ғылым әйтеуір өйтпейтіп бір енді білмеймін, Құдайдың жәрдемімен, әруақтардың қолдауымен біз әйтеуір де осы сақтап қалдық мына өмірді, үнді алып келдік, енді осындай енді мына ғылым мектебін ашу деген бір не болып тұрды да бір. Шында ғылым мектебін, сол ғылым мектебін ашу қалай ашамыз деп жүрген кезде, бірінші ол ғылым мектебіне адамда мына дүниеге деген мұқтаждық, мысалы менде дүниеге деген мұқтаждық болып тұрды. Өз себебім неге? Мынаған бір 120-150 мың мына пәтерімізге кетіп қалады, анаусы бар, мынаусы бар. Енді оған келіп қан жұрттың кәні келіп, ана аққуларымыз көбіктесіп жатыр, олардың да отбасы бар, несі бар, қалай сонда сол ақырда мінекей мына сенің ана жоба сол игі жеткізу болатын, сен енді осындай не тастадың ғой, осы есепшот ашсақ қалай болады, жұрттың бәрі мазалап жатыр деп. Көрдің ба? Сол есепшот ашылғаннан кейін мен де күмәнді болдым енді, өйткені менің бастаған айтқан садақ алмау да, ешкімге мұқтаж болмау, не болса еңбегімен күн көру, осын болса кез келген қиналып жүрген адамдарда келемді қамшылаймын, әйтеуір солардың садақасын қояды. Ол енді менің өз еңбегім ғой енді, енді еңбегім, өйткені оған мен әйтеуір аз да болса өзім үлесімді қосамын. Сөйтіп сөйтіп күн көріп жүргенбіз енді, осы қалай да сақтау деп. Алдан кейін садақа түсе бастады, енді шында мен енді оған енді таңдайтын болдым енді, көрдің ба? Таңдайтын болдым, мен қарай бастадым, анау әлі жетілмеген, ол дәреті дұрыс емес, әлі ол ол мына жерге келеді, қамшысын алады да ана сыртқа тастап кетеді, үйіне барады да жалаңбас жүреді, мен оған зиян тиіп жатырмын дедім де солардың бәрінен бас тарттым. Ана өзім тазара бастадым да, енді оған тек қана осы таза өзін меңгеру, қамшыға лайық адамдарды таңдау деген келістік. Міне осындай жағдай тағы мынандай болды. Әр нәрсенің мен бір нем алланың хикметі болу керек та, алладан бекіп тұру керек біздің амалымыз. Мен соған үйренгенмін. Сөйтіп жүрген кезде бір аққу емес, біреуден қарағандан бір әйелден осы ізденіп жүрген көріп келді. Сол түс көріпті. Түс көріпті де айтты, ана Бақтыбай ағаға 500 не берді, теңге берді, мынандай ақша берді, санменен Тоқберген ағаға 555 берді деп. Сөйтіп сосын біз оныта жоғарыдай бір қуаттың мөлшері ғой енді. Енді мына ақша деген айналып келгенде ол жанменен малдық қуаттың қосындысы ақша болады. Қуат. Яғни онда жанда болады ақшада. Ақшада онда ана малдық қуатта болады. Қозғалыс. Бәрі ақшамен байланысты ғой. Соны ақша деп айтады. Ол енді мына ақша емес. Болмаса сонымен сөйтіп жүрген кезде бір апта өткеннен кейін маған көрсетті. Маған көрсетті, маған ана бекітті, уақи келді, 555 санды бекітті, енді сонымен Алла тағала хикметін береді деген. Мен қуанып ояндым, сосын дереу жаздым, бұл бекіді 555 деген. Яғни енді айтқанда мен жұрттан алған садақамды Алла тағала өзі тазартады. Яғни бұл садақаны енді бұны бірақ нәрсе, енді бұрын мен садақа алсам соны артық алып қоймауға, соны орнына жұмсауға тырысатын едім. Қорқасың. Қорқасың. Енді қазір оны қорғылуға болады, бір өзінің аруақтың белгілі несімен жұмсап отыруға болады. Жұмыс солай қылатынбыз, құрбандық шалдырып жатырмыз, анаған сауап, енді дайындық жүріп жатыр, ертең Абылай хан атаның басы көтерілсін емес, біз жұрттан ел билікке біз алақанымызды жайып отырмауымыз керек. Біз қарапайым халқына 59 миллиардпенен рухани жаңғыртылмағанды, біз қазір жұрттың ана тұрған 500 теңге 700 теңге түс көріп солменен біз мына осы рухани жаңғыруды алып шығуымыз керек. Міне пайғамбарымыз айтқан ғой, Алланың алдынан өзің бір бәрімізге кітабымыз көрсетеді, шаң тозаңдай да ештеме қалдырмапты ғой деп, ей Раббым, екі өліп екі тірттің, енді осыдан шығар жол бар ма дейсің деген да. Сонда сен енді барсаң не істер едің деген кезде, сонда айтады дейді, мен енді өмірге қайттан келсем садақа беруші болар едім деп. Міне сонда барлық нәрсе садақа, садақаменен адам бар нәрседен құтылады да. Қазір мен қаншама зерттеп осы қаншама алдымыздан аурулар өтті, қаншама қиындықтан өтті, солардың ішінде жақсы болғаны да бар, тіптен осы бізді боқтап кеткені де бар да болады. Әлгінен солардың бәрін қарап отырсаң, олар не мынау сараңдар, тұқымдап сараңдық болған кейін сенің бәрі сол жүктер келгендер, көбінесе мына көтеріп алу, осылардың бәрі сараңдықтан пайда болады да. Көре алмайды. Көре алмастықтан. Жаңа не айтып тұрық қой, қор туралы, мұндар ақша істеп жатыр. Осылар міне осылар. Олар ақша істеп отыр. Осылар мен сол айтып отқандар, болашақ балдары мүгедек болады, өздері не болады, балдарын қыспақ болады, олар аурулар мінекей. Ал енді кейбіреулері бар, мен
таңғаламда, енді Мұхиса пайғамбарымыз былай қылған ғой, өзінің қасындағы шәкірттерін айтқан, мына жерде садақаны тексеріңдер деген да, халқың беріп жатқан, кім көп береді екен деп. Сөйтсе қараса шіркеуге бәрі беріп жатыр, байлардың өзінің беретіні бар, әкеп малдарын байлап кетіп жатыр, соны ал кімге көп береді дегенде, ой пәленше бай осындай берді, анау мал берді деп санап отқан ғой. Сөйтсе жоқ депті Иса апам, ол емес депті, көп берген анау отырған ана Жесірәйел берді депті, көп берді. Сосын айтқан, ол қалай сонда Жесірәйел көп берді деген ғой. Аналардың бәрі өзінің артығын берді деген. Ана Жесірәйел өзінің бүгінгі тапқанын ана берді деген да. Тапқанын берді, оны жейтін тамағын беріп отыр деп. Көрдің ба? Сондықтан енді мен көрдім ба, мен осыны келіп осыны тәжірибеден өткіздім. Мен зорлап тұрып садақа бергіземін да анаған. Амалы жоқ қиналып тұрып садақа береді, солар жазылып кетеді. Қарыш жазылып кетеді, тез жазылып кетеді солар. Ана зорлап садақасын беремін, сен атама Құран оқыт. Мен ол деп, яғни мен өзім зұлым болып тұрмын да. Енді оны айтқаным істемейтін болса, ол ауырып келген, қыспақ келген амал жоқ та, ішінен боқтап тұрады да, осы кісі сұрамшақан деп. Ал мен оны әдейі ақша істеу, мен әдейі соны бергізем, анау тез жазылып кетеді. Ал енді кейбір енді үлкен ауқаттылар келеді ғой. Оларға өзің білдім, ол қарайды, ана бір кедей бір 500 теңге салып кетсе, 200 теңге салып кетсе, ол қарайды, онан бір екі есе, үш есе салады да, қарасаң өзі қуанып кетеді. Маған менің көп бердім анадан деп. Бірақ оған ол кім біледі? Оған бір Құдай несібе берді ғой. Иә, несібе берді. Ол садақаны ол былай бермеу керек. Ол садақаны Алладан сұрап, астында үш машинасы болса, соның екеуін анау жетім жесірлерге беру керек. Ана 3-4 үй болатын болса, соның біреуін қалып қана 3-4 үйін ана қалған беру керек, жұлып беру керек, кедейлену керек. Сонда ғана ол өзінің тағдырын тазартады, ана бәледен құтылады. Міне, бәрін алып келген осыны. Енді қазір енді көбінесе келіп құрбандыққа тіреледі. Алла тағаланың бірге беріп қойған несі, ата жолын келіп та мына керуенге шығарған кезде айтты, керуенге не садақа жинады ғой. Әрқайсысына кезінде 17,000 болды құрбандық. Құрбандық оны қазір енді сол 21,000 болды. Бірақ сен 21,000-ға қазір сен ана тоқтыңды алмайсың. 20,000-ге. Ол енді ол бірақ ірі қойдың есебін. Сөйтті мысалы 20 адам автобусқа мініп шығатын болса, сол 20 адам 41 әулиені аралап, әрқайсысы 41 құрбандық салынатын неге берді, дәреже беріп қойды. Міне, ол неге? Біздің бірлігіміз. Біз бірігіп, кәні бірлесе білсек, ана бір-бірімізді көтеріп, мінезімізді бірге осы керуенде жүре берсек, Алла тағала бізге сол сыйды берді. Бірақ оны түсінген ешкім жоқ. Көрдің ба? Оны бір бірін қызғанып кеттік та, оның бәрін ана аққулар, сұңқарлар пайдаланып жатыр деп. Пайдаланып жатса, олар өздерінің тағдырынан соны, ол бәрі есептеседі ғой бәрі. Құдай бәрі соны есебін береді. Сен соны құтылдың ғой, сен бір құрбандығыңды бердің, керуенге барып қайдың, сен есесіне, сен қаншама, мысалы, жылына, сен үш балаң бар ма? Жылына үш балаңа сен үш құрбандық беріп отыруың керек. Мына жан құрбандығын міндетті түрде. Ал енді әрқайсының өзінің несі бар. Сенің бір балаңның тағдырың түйемен келген шығар. Бір баланың тағдыры сиырмен байланысты болған шығар. Бір баланың тағдыры жылқымен байланысты бар. Ал енді сен түйе, сие, жылқы жылына беріп көр. Бере аласың ба? Міне Алланың мінеге беріп тұрған ата жолы осындай нығметі болды. Енді қазір тағы да жеңілдік. Ана отыр, айтады, мен дейді осындай қыспаққа түстім, осындай күйімнен ажырасып кеттім, баландай болды. Тіптен қазір анау көтеріліп ауырып жатқандар бар. Солардың бәрі садақамен емделіп жатыр да. Ол қалай? Енді хикметі. Оны былай мен айтамын, ондай болса 3-7 атаңа 3-7-тен 21,000-ды ана бұдан қорға салды, өзің тілікте. Сен бізге келу үшін сен келуің керек. Келгісі келеді көп. Иә, дәретпен келуің керек, бәрі қағидасын болуың керек, келесің, құрбанға, Құранға қолыңды қоясың, айтылатын сөзде сол, берілетініңде сол, бәрі айналып келгенде. Сен оны екі есе шығын кетесің да? Сен онан да үйіңде отырсың ғой, сенің дәретіңде ешкімнің шаруасы жоқ. Сен ана әруақтарға Құран оқыт, қатым Құран шығар. Енді мынау қазір қарасаң, ол бір қиындыққа түсті, қыспаққа түсті. Оған енді түсіп тұр, енді құрбандықша не нәрсені күнәні қанмен жуады да. Ол егер де құрбандық шалса, жеті атасына Құран оқытса, үйден қатым Құран шығарса, дастархан жайып сөйтіп бәрі әумінде қол жайса, онан артық нығмет жоқ еді да, қазақтың дәстүрі ғой. Бірақ енді оған енді кедергі не болып тұр қазір заманда. Оның үйі таза емес, үйінде бәрі дәретпен жүрмейді. Егер де біреу көшіретін болса, ол тіптен қырынбайды да, жұмбайды, сол келе салады да, мен жұмыстан келе жатырмын деп. Ол бұлғап, ана Құран болмайды. Құран ана иіске, сасық иіске араласқан кезде, оқыған кезде, ол жәндіктерге айналып кетеді да. Дәрежесі төмендеп кетеді. Ол жетпейді Құран. Қалады сол жерде. Сосын енді тамақ та бір былғанады. Сосын оған енді құрғанда бір құрбандық не болсын 40,000 ақша кетеді да оған. Міндетті түрде. Соны Алланың берген жеңілдігі ғой. Мен айттым, соның есебінен
Енді сен ана 20 мың салда қатым Құранды мен ақ оқимын мына жақтан, дұға тілеймін деп. Енді бұның несі бар? Жеті атаны. Жеті атаны. Жеті нағашы жұрты, қайын жұрты, өз жұрты. Сосын енді сосын я жазып берді. Сосын дәметкен аруақтар болады. Сенің әкеңмен бірге неған дос болған, шешеңмен қатынасқан, сондайлар ғой, көрші, бұрынғы, көшіп кеттің сол, сіз соларды қос деймін. Олар да қосу керек, я. Қосу керек міндетті. Сөйтіп Құранның енді оның несі бар? Барлық нәрсе шипа Алладан. Шипа Алладан қалай келеді? Ол түспен, аянмен келеді. Сен түс көресің. Жақсы көр, жаман көр, сен түс көрсең, сенің жаның тазарады. Жаның тазарды ма? Сол жан барлық қуаттың егесі жан ғой. Жан алып келеді. Сондықтан ана 3-4 күн ішінде түс көреді бірден. Түс көреді, түс көргеннен кейін жағдай үзіле бастайды. Түсім үзілмесін, үзілмейді дейді. Енді оның тағы бір нәрсе бар. Көбісі мынандайлары енді соған үйреніп алғандар бар қазір. Қалды, бір жол байланып жүр жұмыстан, біреу хабарласады. Жас бала ғой. Аға дейді, мен жолым байланды, жұмысқа тұра алмай жүрмін. Осындай сіз маған дұға жасап беріңіз. Мен айтамын, айналма, садақасы ештеңе болмайды. Сен садақаң сал деп. Садақаң сал. Сен сосын сонда онда да сен ата жолында мына. Аруақтардың осы индустрия атқан жолына сал деп. Сосын менде де түк жоқ, мен жұмыс істегеннен кейін мен ай сайын төлеп тұрайын. Жоқ деп, ол болмайды. Ол өтті кетті. Сен басқа нең бар деймін ғой енді. Еңбегі, ең болмаса бір да ауылдағы біреудің өзің тұрған соның ғана тегін жұмыс істеп бер, білмей жасап бер. Ол да садақа болады деп. Сөйтсем ойлап айт, мен телефоным бар еді дейді. Болды дедім, артық па ол? Соны алды, онда досыма берсем қалай болады? Бер дедім соны жолдасына. Беріп бердім деді. Беріп келгенде енді сөйлесім. Енді оны қайтып сұрап алмайсың дедім. Жоқ, сұрап алмаймын. Болды дедім. Онда енді саған дұға жасауға болады деп. Міне осындайда сол бұл не? Мен бұны істеп жатқан осылай халықты қазір мынау аздырды ғой. Ол бай садақамен байып жатыр, неғып жатыр, тек қана мешітке ғана беру керек деген бұл көре алмастық болды да, енді келді да халық осыған үйреніп алды да, ана ібілістің қақпанына түсті. Енді халықты үйрету керек. Садақа бергеннен сен кедей болмайсың, сен садақа бергеннен сен осы бұл үйреніп бірте-бірте бұл халыққа тарағаннан кейін біз кез келген садақасын алмаймыз, доғарамыз бұл жерде. Сен анау Қызылордансың ба? Ана Қызылордың өзің қорыңды аш та. Өзің ана қатым Құран оқу үшін өздерің дайындап алыңдар мінекей. Енді қатым Құран деген қазір ана Құран оқытады ғой молданы. Молда кеше ол шерік серік деп жүрген адам. Ол өзінің тағдырынан жалғанбаған. Ол қазір ғана намаз Аллаға тану арқылы жеті адаммен жалғасы жоқ. Жалғанбаған, онда бір ақ нәрсе бол, намаз оқиды, таза дәрет тұрады, Алла оған неге жазасын берсін? Өйткені ол жұрттан артық қой қанша дегенмен. Оған солыңмен ол шамалы қойып қойғанда мінекей. Сөйтіп қалғанда ертең халқың түзеле бастаған кезде осылардың бәрі ертең азапқа түседі ғой. Енді солар азапталатын болады. Ертең анау қарилар азапқа түсетін болады. Белсіздік, баласыздық, неше түрлі әлі сол осындай болып жатыр әлі. Арада. Міне осы бұлар ертең сол азапқа түсетін қауымдар ғой. Ертең ел билік мынау қазір Алла Тағала беріп қойды, елдің осындай жағдайын жасаңдар деп оларға тиісіп жатқан жоқ. Құдай. А ертең сынақты жібереді ғой. Ал тағдырын уақыт келді деп. Сонда қайда барады неге? Соған дейін біз мына халық көтеріп алуымыз керек. Міне үйренетін. Біреуге қарап үлгі болу керек. Бізде қазір үлгі жоқ. Үлгі кім деген кезде мен айтамын, мінекей Айболат, мінекей. Сұр Айболаттан қалай өтті қайдан? Саған ұқсас қой, ол да сондай болған. Соғым таяқты мың түрлі күнәнің мың түрлі тағдырлық белгілері бар. Біз соны жинауып отырмыз. Сол үшін біз не істедік қазір? Сен сырқат белгісі дегеннен, біз сырқат белгіге соны қоятын адам дайындау үшін мына сол ғылым мектебі жаңағы келді да. Біз аштық, ол мына маңдай көз ашылу керек, жер мен көкке жалғанып тұру керек, ол қадағаланып тұру керек. Сол сырқат белгісін қазір дәл нақты дем жүретін менде қазір екі ақ тұр да. Міне екі ақ тұр. Біреуі осы жерде Астанада, біреуі Қызылордада. Қалған аққулар бар, бірақ оларға мен толық сенбеймін. Өйткені олар қанша дегенменен ана не біреуінің немересі бар, біреуінің несі бар, анау солармен бірге дәретсіз жер асы шығып қояды, көңіл қимастығы бар, жықпастығы бар, оларда еркек қарауыл жоқ та. Еркек әйел қарауыл болу керек мінекей. Еркек егерде қарауылдап ананы бақылап отырмаса, ол әйел адам мейлі қандай керемет болсын, әбілес оны аңдиды, оны қақпанға түсіреді, біреуге зиян тигізеді. Анау сырқат белгіден өте қауіпті, оның тұрған күнәлерін, анау ақталып кеткен күнәлерін ашуға болмайды. Оны әруақ мысалы жауып тұрады. Мысалы біреу жазыпты, бұның дейді несі жаңағы, мен бүйрегім дейді өмір бойы сонда бүйрегім ауырды, доғырлар дәрігерге бардым, мен сырқат осыны таба алмады дейді да. Сырқат белгісін қойғанда оны қойылмаған басқа тапсырмалар берсе олар таппады дейді да. Сосын амал жоқ айттым, ақмақ дедім да. Міне ақмақ неде тұр? Сенің бүйрегіңде қара жын отыр анау. Ол күйеуден кірді ма, ол не мына бүйрекке келіп анау жыныстық қуат қойды ғой. Сол ол сол егер оны қамшыласа оны қашып кетеді. Енді біліп қойды оны айтпау керек, оны алдап шығару керек. Оны білмеген болып ол айтып отыр, ол алдап отыр ғой іште. Мен бүйректе отырмын мінекей, енді мен ешкім білмейді деп. А онымен біліп тұрамын бәрібір.
алдап әбден сол бүйрекке бәрін жинап алған кезде бір күні бүйрекке сол салмақ салып жіберген кезде анау қайда қазір өзін ат далаға шығып кетеді. А болмаса ол басқа жерге тығылып алады. Міне бұл да ол енді айтуға болмайтын нәрселер де тәсілдер. Енді сырқат белгі дегенді көбісі айтады, сіз неге қойып бермейсіз дейді да. Мен айтайын, сен анау сен Атырауда отсаң, сен қонды Астанаға кел пойызбен. Кел Құранға тұр. Міне ол қағида солай болу керек, өзі ниеттенуің керек. Ал енді саған келер алдында енді тұрады. Иә, сосын да енді сен әуелі бізге келу үшін сен әуелі сырқат белгісін алуың керек. Сен ол үшін садақа беруің керек. Садақа деген шипан ғой, сен дәрі аптектен дәрі сатып алғандай. Бірақ оған айта алмайсың да пәлен бер деп. Қанша берейін дейді. Мен түгім жоқ еді дейді. Түгің жоқ болса, жеті шелпекін салсай, ниеттенсей. Ең болмаса ниетіңді бұрсыншы, мен садақа салдым осы мойын. Мойынсын ғой енді ата жол деген. Өйткені ол кім біледі? Екінші ол ата жол деген ширік, ол деген сонда әңгіме айтқан шығар. Ана күнәсін немен сатады енді? Айтты ғой. Соны енді ол әруаққа қарсы шыққан шығар. Соған ең болмаса садақа берсе кешіреді ғой Құдай. Біз сөйтеміз, кейбіреулер бар, ана қарайды да ол қарамайды, енді өзінде бір жомарттығы бар, бір ана садақасын бір ана молынан салады, қарасаң сырқат белгісі ол дем түсе бастайды. Ана ақшасына салған садақасына қарай оның демі де сондай болады. Бірақ біз оны біз халыққа айта алмаймыз, өйткені онда біз тағы сұраушы боламыз. Бір, сосын отыра аңдып отыр енді, осыра, мына енді бұлар ақша жинап алды да, енді жұрт ақшасы менің байыт деген әңгіме шығарып. Ол бізге қайта жақсы оны айтқан, күнәміз жеңден. Керінше сол үшін ол ертең баласына қыспақ түседі, өзіне қыспақ түседі, ертең осыдан барып тілінен бәлеге ұшырайды дегенді тағы түсіндіре алмайсың мінекей. Көрдің ба? Құдайдың түсіріп тұрған үкімінен сен соған енді егер де маған біреу айтатын болса, сен осыдан лицензия үкіметтен дейтін болса садақаға, болды. Ананы Құдай атады енді, болды.